Шанхай ынтымақтастық ұйымының сауда-экономикалық байланыстарда нығайтуды орны зор, тіпті бұл салада үлкен еуразиялық белдеуге айналуға әлеуеті жетеді. Бүгін Қасым-Жомарт Тоқаев ұйымның отырысында осылай деді. Мемлекет басшысы Азияның экономикалық тұрғыдан өркендеуіне ұйымға мүше елдердің ықпалы зор екенін атап өтті. Сондай-ақ Қазақстан тарапы Қытай нарығына қолжетімділікті арттырумен ұйымға мүше елдермен тауар айналымын 3 триллион долларға жеткізу ниетін құптады. Шанхай ынтымақтастық ұйымының экономикалық әлеуеті орасан зор. Біз оны толыққанды пайдалануымыз қажет. Бүгін Шанхай ынтымақтастық ұйымы экономикасын дамытудың 2030 жылға дейінгі стратегиясын жүзеге асыру жөніндегі нақты іс-қимыл жоспарын қабылдадық. Аталған құжат осы басты мақсатқа сай келеді. Шанхай ынтымақтастық ұйымының Еуразиялық экономикалық одақ, БРИКС және АСЕАН секілді интеграциялық бірлестіктермен өзара ықпалдастығы кең мүмкіндіктерге жол ашады. Көлік жолдарының өзара байланысын одан әрі нығайту әлемдік сауданың тұрақты өсіміне зор ықпал етеді. Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше елдердің аумағы арқылы 150 мың шақырымнан астам темір жол өтеді. Әлемдегі жүк тасымалының 3/2 бөлігі осы жолдарға тиесілі. Сондықтан Шанхай ынтымақтастығы ұйымы кеңістігі жаһандық сауданы дамытуға арналған үлкен еуразиялық белдеуге айнала алады.